Ассалаумағалейкум, тікелей эфирде таңғы жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы. Қауіпті азық-түліктен қалай сақтануға болады? Мұны астаналық студенттер жақсы біледі. Елордалық шәкірттер өздері нан пісіріп, шұжық жасайды. Жоғары оқу орындарының бірінде индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында ашылған ғылыми өндірістік цех туралы Мерей Қалиасқар айтады. Университет асханасында берілетін тағамдардың басым бөлігі осы жерден шығады. Оны студенттердің өздері әзірлейді. Елордадағы оқу орындарының ішіндегі ең арзан асхана танылуының сыры да осында. Осы цехымызда біз ет сүт өнімдерінен дайындалатын басқа ұлт тағамдармен де танысудамыз және соларды істеп көрудеміз. Бұл біздегі қоғамдық тамақтануға өз пайдасын тигізеді деп ойлаймыз. Бұл жерде студенттер теорияда алған білімдерін тәжірибе жүзінде іске асырады. Күніне 300-ге жуық нан және тоқаш түрлерін жасауға мүмкіндігі бар цехтың. Алдағы мақсат тек қана университет көлемінде емес, сыртқа нарыққа шығару. Ол үшін бізде барлық жағдай жасалған. Нан өндірісімен қатар мұнда күркетауық пен сиыр етінен жасалатын шұжық өндірісі де жолға қойылған. Мамандардың айтуынша, заманауи техникамен жабдықталған цех тиісті стандарттарға сай. Біздің цехта негізі көптеген шұжық өнімдері шығарылады. Соның арасында шұжықтар, шұжықшалар және де жартылай ысталған, пісірілген шұжықтар шығарамыз. Жұмыс істеп тұрған 2 жыл ішінде цех бірталай жасқа еңбектің нанын тауып, тұрақты жұмысқа орналасуына септігін тигізді. Мерей Қалиасқар, Болатбек Табалдиев, Хабар.